Тау баурайындағы Түлкібас ауданына қарасты Келтемашаттан сонау түкпірдегі Дәубаба ауылына дейін ұзыннан ұзақ жаңа электр желілер тартылып жатыр. Бұл жүйелердің кернеуі 10 киловольтты құрайды. Ұзындығы 32 шақырымдық желілердің пайдалану мерзімі 40 жылдан асқан. Соның 8 шақырым былтыр жаңартылса, биыл қалған 24 шақырымға жуығы жаңғырту бағдарламасына енгізіліп отыр. Инвестициялық бағдарлама бойынша 23,5 километрді толығымен ауыстырылады. Ол дегеніміз электр желі бойындағы барлық ағаш бағаналар, қимасы төмен сымдар, оқшаулағыштар, жаңадан темір-бетон бағаналарға, қимасы үлкен сымдарға және жаңа оқшаулағыштарға толығымен ауыстырылады. Келтемашаттағы тау жағалай орналасқан бірнеше елді мекенді жалғайтын желілердің бойына реклоузер құрылғылары қоса орнатылып жатыр. Ұзыннан ұзақ созылған жүйеде ақау туындай қалса, оны осы құрылғының арқасында ақау болған бөлігін ажыратып, өзге елді мекендер үздіксіз қуат көзімен қамтыла бермек. Желі бойында ақау болған бөлікті ғана ажыратады. Сонымен қатар оның ішкі функциясында автоматты түрде қайта қосу функциясы қаралған. Айта кету керек, реклоузер қондырғыларын оңтүстік жарық транзит мекемесі пилоттық жоба аясында арнайы тапсырыспен алдырған. 3 жылға кепілдік мерзімі бар құрылғылар 25 жыл бойы үздіксіз қызмет етеді, дейді мамандар. Келтемашат қосалқы станциясынан шыққан желінің ұзақтығына байланысты мұнда 2 бірдей реклоузер орнатылды. Бұл қолға алынған ауқымды тірлік алдағы 40 айында толығымен пайдалануға берілмек.